Сәлем, қалайсыздар? Менің есімім Өтесінова Мереке, мен Атырау қаласынан болам. Мен Орифлейм компаниясында үйде отырып жұмыс жасаймын, декреттегі анамын. Бүгін осы Орифлейм компаниясынан өзімнің 21 күндік айлығымды және компанияның маған берген 1000 доллар премиясын банктен шешіп алып келіп отырмын. Соны сіздерге шағын видеоға түсіріп көрсеткім келеді. Міне менің чегім, Өтесінова Мереке деп жоғары жағында жазылып тұр. Бүгінгі число 22-сі, екінші ай, 2018. Менің счетымда 960 813 теңге болған. Мен 951 300 теңгесін шешіп алдым. Міне, менің банкоматный карточкам. Бізде Казкомбанктен береді. Жоғары жағында Орифлейм деп жазылып тұрады. Бұл менің банкоматный карточкам. Мен бұл банкоматный карточкамен 21 күндік айлығымды каждый ай шешіп алып отырамын. Енді маған банк, міне, 950 мың теңгені 20 мыңдықпен берді. Бұл жерде ровно 950 мың теңге. Бұл жерде менің Орифлейм компаниясындағы директорлық звание үшін 1000 доллар премиям және 200 мың теңге бонусым және 21 күндік айлығым бар. Бұл жерде ровно 950 мың теңге ақша. Ешқашан қорықпай, Орифлейм компаниясына тіркеліп, жұмыс жасауларыңызға болады. Үйде отырып, ешқайда бармайсыздар, ешқайда шықпайсыздар, үйде отырып, интернет арқылы жұмыс жасап, осындай табысқа жетулеріңізге болады.